коронавирустың таралуы бойынша тағы бір облыс қызыл аймаққа өтті өңірлердегі эпидахуалды бағалау матрицасы бойынша Нұр-Сұлтан мен алматы қаласы павлодар ақмола және солтүстік қазақстан облыстары қызыл аймақта тұр ал бұған дейін сары деңгейде болған атырау облысы жасылға ауысты жалпы соңғы тәулікте елімізде қауіпті індетті жұқтырғандар 1896 адам анықталды 43 науқас қайтыс болды